Абай Құнанбайұлы. «Пайда ойлама, ар ойла». Пайда ойлама, ар ойла, талап қыл артық білуге, артық ғылым кітапта, ерінбей оқып көруге. Военный қызмет іздеме, оқылы киім киюге, бос мақтанға салынып, бекер көкірек керуге. Қызмет қылма оязға, жанбай жатып сөнуге. Қалай сабыр қыласың жазықсыз күнге сөгуге? Өнерсіздің қылығы тура өзін айта алмай, қит етуге бата алмай, қорлықпенен шіруге. Аз ақшаға жалданып, өнбес іске алданып, жол таба алмай жүруге. Алыста болса, іздеп тап, кореннойға кіруге, талаптерге нұр жауар, жүріп өмір сүруге. Я байларға қызмет қыл, ерінбей шауып желуге, адал жүріп, адал тұр, іштетің тура келуге. Жаныңа жақша соңынан жалқауланбай еруге. Қисық болса, закон бар судьяға беруге, ол да оязной емес қой, алуға теңдік сенуге. Я өз бетіңше тәуекел, занимайся прямой, жеңіл көрме, бек керек оған да ғылым, оған да ой, қалайынша қайда енуге.